Бурабайдағы Балдаурен республикалық оқу-сауықтыру орталығында Наурыз тойы тойланды. Мерекелік кешке 300-ге жуық бала қатысты. Олар ән айтып, би билеумен қатар қазақтың салт-дәстүрін сахналап, ұлттық ойындарды ойнады. Сондай-ақ бұл күні оқу-сауықтыру орталығында 4-ші маусымның ашылуы рәсімі де өтті. Ғұламалар тағылымы деп аталатын кезеңде балалар 20 күн бойы Абай Құданбаев пен Махамбет Өтемісұлының жырларын жаттап, бабалар өсиетін бойға сіңіреді. Өте риза деп ойлаймыз. Себебі бүгінгі мереке олар үшін ата-аналарынан жырақта, бірақ балаларының бақ мекені Балдаурен-де осындай мерекені жаңа жылды қарсы алып отқанына барлығы қуанышты деп ойлаймыз. Бұл ауысымның негізгі ерекшелігі ұлттық дәстүрімізді бабаларымыздан қалған патриоттық тәрбиені осы балаларға сіңіру болып табылады. Наурыз ол қазақ халқында ежелден бері тойланатын салт. Ол өте құрметтеледі және де ол жыл басы деп саналады. Менің отбасым Наурызды өте жақсы тойлайды. Біз көптеген қонақтарды шақырамыз. Дөңгелек үстел қоямыз, бешбармақ және де Наурыз көже әзірлейміз.